Грекияда парламент сайлауының нәтижесі бойынша Алексис Ципрас бастаған Сириза радикалды солшыл күштер коалициясы партиясы 35,47% дауыс жинап жеңіске жеткен. Дегенмен бұл көрсеткіш жаңа үкімет жасақтау үшін аздық етеді. Енді мәні зор мәселені партия қалай шешпек? Салмақты сауалдың жауабын шетелдік шолушымыз сараптап көрді. Мерзімінен бұрын өткен парламент сайлауында Сириза радикалды солшыл күштер коалициясы партиясы өздерінің басты қарсыласы жаңа демократия партиясын артта қалдырды. Енді Сириза жаңа үкіметті жасақтау үшін 4% дауыс жинаған тәуелсіз гректер партиясымен бірігіп коалиция құрмақ. Қос партия өкілдері парламенттегі 155 орынға ие болды. Афинадағы орталық алаңға жиылған халық алдында партия көшбасшысы өзін қолдаушыларға алғыс білдіріп, Грекияда тұрақтылық орнату үшін қолдан келгеннің барлығын жасап бағатынын айтты. Грекия халқы бізге қолдау көрсетіп, барлық өкілеттілікті алуға жол ашып берді. Мандат күшінде болатын алдағы 4 жылда біз жақсы өмір сүру үшін күресетін боламыз. Бүгінде Еуропа, Грекия мен грек халқы бірге әрекет етуде. Сириза партиясының көшбасшысы сайлау алдын ауған барысында несие берушілермен жаңа үлгіде тиімді келісім жасасуға уәде берген еді. Алайда ол сөзінде тұра алмады. Осыдан соң жақтастары оны халықтың қалауында сатқындық жасады деп айыптаса, партия құрамындағы 40 депутат қатаң үнемдеуге байланысты бұл келісімге қарсы шықты. Осындай келіспеушілік кесірі елді мерзімінен бұрын сайлау өткізуге келтірілген еді. Меніңше біз әлі ертедегі ертегілер елінде өмір сүріп жатқандаймыз. Бұл әділетсіз бұлай болуға тиіс емес еді. Бірақ бәсекеге түсетіндей басқа партия жоқ. Болған соң осылар жеңіске жетіп отыр. Мен Сириза партиясының көшбасшысы Алексис Ципрасты қолдап дауыс бердім. Сондықтан жеңіске жеткеніне өте қуаныштымын. Енді ол көп жұмыс істеп, елдің аманатын адал атқаруы тиіс. Жаңа реформа жасап, дағдарыстан халықты алып шығады деп сенемін. Халықтан көп қолдау тапқан Ципрас ең алдымен несие берушілермен келісім жасауды одан әрі жандандыра түсетін жеткізді. Сондай-ақ жаңадан жасақталған үкімет алдағы жылдары 86 миллиард евро несиені қайда бөлу қажеттігін елеп екшеуі керек. Ол үшін елде 50 түрлі заң жобасын қабылдауға тура келеді. Мәселен, фермерлерге артылған салық құнын өсіріп, жанар жағармайға берілетін мемлекеттік көмекті тоқтату сияқты шешімдер енді дербес заң ретінде қабылдануы мүмкін. Талғатбек Абдықожаев, Әсемай Сахиев, 24 KZ.